Уралдықтар үшін жағымда жаңалық. Жастар стадионында көпшілік сырғанау маусымы ашылды. Спорт нысанын теңгерімге беру мәселесі шешіліп, конкелерін қолға алған қала тұрғындары сырғанаққа жол тартты. Бұл қардан тазартылған мұз бетіндегі алғашқы қадамдар. Жуырда мұз беті тегістеліп, сырғанау қазіргіден де қызықты болмақ. Стадион ашылған күні сырғанау тегін болды. Алда уақытта кіру үшін ақы алынады. Ересектер 200 теңге, ал балалар 100 теңгеден төлейді. Конкеде жалғалу 200-400 теңге аралығында. Сағат 11-ден бастап, кешкі 11-ге дейін бүгін жұмыс санады. Енді алда уақыттарда, осындай уақыттарда кешкі 11-ге дейін жұмыс жүргізіледі. Енді тек қана бүгін мейрам болғасын, қала тұрғындарына көптен күтіп отырғасын, тегін болып отыр баршаңызға. Енді бүгін бірінші бастап кетіп отырған біздің өзіміздің спортсмендеріміз, Ақжайық спорт клубының хоккейші мектебінің балдары тренерлік процестерін бастады. Бүгіннен бастап енді және де бүгінгі қала тұрғындарға тоже есік ашық болып отыр бүгін. Алда уақыттарда осындай шаралар көп болады деп естейміз болашақта. Ақжайық клубының хоккейшілері үшін мұз алаңының ашылуы ерекше қуанышты жағдай. Ендігі уақытта олар дәл осы жерде жаттығып, маңызды жарыстарға дайындалатын болады. Мұз жақсы, тек декабрьде мұз болмай қалды, сезон жоқ. Енді тренировка істеп дайындалатырмыз келесі сезонға. Мұз жақсы, иә, дайындалатыр. Ашылса аттанатылатырмын енді сол. Тренировка істеп болып, ашылса қатысып отырмын. Айта кетерлігі, мұз алаңы осыдан 2 жыл бұрын күрделі жөндеу жұмыстарынан кейін салтанатты түрде ашылған еді. Дәл мұндай стадион еліміздің басқа өңірлерінде жоқ. Қазіргі таңда нысан облыстық жоғары спорттық шеберлік мектебінің теңгеріміне берілді.